Мен Жамбыл облысы Қордай ауданы, Қордай ауылы, нөмір 1 Дінмұхамед Қонаев атындағы мектеп гимназиясының физика пәні мұғалімі Айнадилова Жаңагүл Иманжанқызы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жылулық сәуле шығару 9 сынып бойынша. Енді біздің бүгінгі сабақта көздейтін мақсатымыз, құрметті оқушылар, жылулық сәуле шығару энергиясының температураға тәуелділігін сипаттау. Осы оқу мақсаттарына байланысты сабағымызға қойылатын мынандай критерияларымыз бар. Жылулық сәуле шығару энергиясының температураға тәуелділігін сипаттайсыздар. Стефан Больцман заңын тұжырымдап, жылулық сәулеленудің түстерге шағылуын ажырата аламыз. Стефан Больцман заңының формуласын түрлендіріп, есеп шығаруда қолдана алуымыз қажет. Зат сәуле шығару үшін оған энергия беру қажет. Энергия алған зат атомдары жылдам қозғала бастайды. Дене температурасы артады. Яғни барлық қыздырылған денелер жылулық сәулелену көзі болып табылады. Осыдан келеміз де біз жылулық сәулелену не деген сұраққа жауап береміз. Яғни жылулық сәулелену қызған денелердің сәулеленуі болып табылады. Енді балалар, біз абсолютті қара дене не екенін қарастырайық. Түсетін жарықтың барлық сәулесін жұтатын мына қорапшадағы саңылау қара болып көрінеді. Сондықтан оған түсетін барлық сәулені жұтатын дене қара деген атпен белгілі бізге. Бірақ осындай дене энергияны шексіз жұта беретін болса, оның температурасы да әрине шексіз өсе беретіні мәлім бізге. Осыдан біз енді абсолютті қара денеге мынандай тұжырым бере аламыз. Абсолютті қара дене жылулық толқындар жиілігінің барлық диапазонында сәуленетін және жұтатын дене болып табылады. Балалар, енді біз қызған дене сәуленуінің температураға тәуелділігін қарастырайық. Әр түрлі температураларға дейін қыздырылған денелердің сәуленулері де түрліше болады. Яғни, дене температурасы артқанда да сәулелену энергиясы да артып, сәулелену түсі қою қызыл түстен ақ түске дейін біртіндеп өзгереді. Оны мына суретте көрсетілген графиктен ақ анықтауға болады. Суретте көрсетілгенде қарасаңдар, абсолютті қара дененің температурасы артқан кезде сәулелену максимумның күлгін толқындар жағына қарай ығысатынын көруге болады. Мына температура, қараңдар, 5500 Кельвинға дейін көтерілген, 750 Кельвинге. Қара дененің бөлетін сәуле шоғыры осы призма арқылы өтіп, толқын ұзындығы әр түрлі сәулелерге тарқалады. Кейін сәуле шоғыры жұтылған сәуле мөлшерін өлшейтін термоэлементке түседі. Толқын ұзындықтарын диапазонын кішігірім бөліктерге әр қайсы дельта лямбда мөлшерінде болатындай бөлсе, біз осы бөліктерге сәйкес абсолюттық қара дененің бірлік ауданының бөлетін сәулесінің қуатты графигін термоэлемент көрсеткіштеріне қарап саламыз. Сосын біз қара дененің сәулелену қуатын көрсететін қисықты п жалпының лямбдаға тәуелділігін саламыз. Егер барлық дельта лямбда бөлімдеріне сәйкес мәндерін қоссақ, абсолютті қара дененің толық сәулелену қуатын аламыз. Дәлірек айтқан кезде Стефан Больцман заңы арқылы анықтаймыз. Ол заң мұны көрсетілгендей. Мұндағы сәуленудің жалпы қуаты қисық сызықтың астындағы ауданға тең болады. Енді балалар, Стефан Больцман заңы бойынша РТМ көбейтілген температураның 4 дәрежесі, мұндағы сигма 5.167 көбейту 10-ның минус 8 дәрежесі ватт метр квадрат Кельвиннің минус 4 дәрежесі болса, бұл Стефан Больцман тұрақтысы болып табылады. 6 Кельвин шкаласы бойынша берілген температура,
яғни өлшем бірлігін кельвинмен сипаттап отырамыз. R ол 1 метр квадрат қыздырылған беттің 1 секунд ішіндегі жиіліктің барлық диапазонында сәулелену энергиясы болып табылады. Міне осы формула. Енді Стефан Больцман заңы бойынша мынандай екі тапсырманы қарастырайық. Бірінші тапсырма: абсолюттік қара дененің температурасы 400 кельвин болғанда дененің энергетикалық жарқырауы неге тең? Бұл есепті қарастыру барысында, яғни барлық есептің шарттарын дұрыс жазып қолдану қажет әрине. Берілгені температура 400 кельвин, сигманмен заңдылықтан аламыз, тұрақты шама 5.167.18 дәрежесі табу керек энергетикалық жарқырауы. Яғни шешуі бойынша, шешуін анықтау барысында заңдылықтың формуласын қолданайық. R тең сигма, Т-ның 4 дәрежесі. Сан мәндерін орнына қойған кезде энергетикалық жарқырауы 1451.52 ватт бөлінген метр квадратқа тең болды. Екінші тапсырмамыз: қандай температурада абсолютті қара дененің энергетикалық жарқырауы берілікті 459 ватт бөлінген метр квадратқа тең, яғни бізге табу керек температурасын. Температураны кельвинмен анықтау керек. Яғни бұл жерде де Стефан Больцман заңын қолданамыз, жаңағы негізгі формуласын жазамыз, R тең сигма көбейтілген температураның 4 дәрежесі. Бұдан температураны табатын болсақ, яғни R-ді біз сигмаға бөлеміз. Сол кезде, яғни бізде шығады 81 көбейтілген 10.8 дәрежесі кельвин. Бұл, бірақ бұл жерде температураның 4 дәрежесі мен анықталды, яғни Т 4 дәреже шамасы осыған тең болып тұр. Бұны да жіктеп математикалық жолға салып та есептеуге болады. Енді бізге ең негізгі тағы да мынандай аспап беріледі балалар, пирометр деген. Ол қатты қыздырылған немесе алыстатылған дененің температурасын анықтауға арналған аспап. Оның жұмысы Стефан Больцман заңына негізделген. Пирометр экранында температураның сандық мәні әр уақытта көрсетіледі. Оның суреті мына жерде көрсетілген. Мына оның түрі осындай болып келеді аспаптың. Яғни бүгінгі біздің өзіміздің алдымызға қойған мақсатымызға жеттік біз. Яғни сәулелену, қандай сәулеленуді жылулық сәулелену деп атайтынымыз, қандай денені абсолютті қара дене деп атайтынымыз, және Стефан Больцман заңының нені білдіретінін анықтадық. Яғни жылулық сәулелену дегеніміз қызған денелердің сәулеленуі, жылулық сәулелену деп аталады. Жылулық толқындар жиілігін барлық диапазонында сәулеленетін және жұтатын денені абсолютті қара дене деп атаймыз. Стефан Больцман заңы, яғни мынандай формуламен сипатталады: R тең сигма көбейтілген Т-ның 4 дәрежесі, яғни бұл сәулелену энергиясының температураға тәуелділігін сипаттайды. Біз көздеген мақсатымызға жеттік. Енді сіздер үйден 32-ші параграфты оқып, 32-ші жаттығу тапсырмаларын жоғарыда орындаған тапсырмаларға ұқсас шығарып дәптерлеріңізге, және кітаптағы шығармашылық тапсырмаға көңіл бөліп, соны орындауларыңызды сұраймыз. Рахмет. Сау болыңыздар.